Маңғыстаулық азамат Тайбек Асуақов бар күш-жігерін туған жерін түлетуге жұмсап келеді. Түпқараған ауданына қарасты Таушық ауылында тұратын кәсіпкер саябақ пен көшелерді абаттандырып, әлеуметтік нысандар тұрғызды. Жастардың жұмысқа орналасып, оқушылардың мектепке қажетті құралдармен қамтылуына үнемі қолдау көрсетіп келеді. Ол жақында бөбектерге арналған заман талабына сай балабақшаны сыйға тартпақ. Таушықтағы жалғыз мемлекеттік балабақша мектеп жасына дейінгі бар баланы қамтуға қауқарсыз. Бақша кезегінде әлі 258 бала тұр. Бар үміт кәсіпкер Айбек Қосуақовтың қаржысына салынып жатқан жекеменшік нысанда. 100 балаға арналған ғимарат құрылысы келесі айда аяқталады. Өзім мектепте және Айгүл балабақшасында жұмыс жасаймын, ағылшын тілі мұғалімі болып. Қазіргі таңда менің екі ұлым бар, 2 жаста және 4 жаста. Балаларымның кезекте тұрғанына, балабақшаның кезегінде тұрғанына 3 жыл болды. Енді осы жаңадан балабақша ашылғалы жатыр. Соның ашылуына қуанып жатырған жайымыз бар. Себебі біздің түйткіл мәселеміз шешіліп жатыр. Кәсіпкер заман талабына сай балабақшаны тұрғызу үшін 300 миллион теңге жұмсаған. Жұмысы жүрген ауылдың 30 тұрғыны еңбек ететін болады. Айбек Қосуақов ауыл ажары азаматынан деген қағиданы ұстанады. Ол 10 жылдан бері ауылды көркейтуге атсалысып келеді. Саябақ пен көшелерді абаттандырып, мейрамхана ардагерлер үйін салып берген. Осы ардагер үйін ашып кіргізді. Енді ардагерлер осы уақытта болмасын деп, балада далада жүрмесін деп, мысалы мінекей осы уақытында осында келіп, түрлі әңгімелік осында өтеді. Бұның қыста іші жылы, жазда салқын, ардагерлер осы уақытында басқа жерлерде болмайды. Кейбір ардагерлердің мысалы датылы күндері осы ардагер үйінде өтеді. Жоғары оқу орнын бітірген соң Айбек Қосуақов қаланы емес ауылды таңдады. Туған жерге оралып, ата кәсіпті жалғады. Қазір өңірдегі ең ірі түйе шаруашылығын басқарады. Төрт түліктің төресі түйенің еті мен сүтін өндіріп, терісімен жүнін өңдейді. Жүзден астам ауыл халқын тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Отбасылар келеді, көмек сұрайды. Осы жақында да кеше де осы бір-екі күндікте бір келіп, бір ауылдың бір кісісі. Жағдайым сондай жанашар еді. Осында құрылыс материалдарымен көмектессеңіз дегесін, біз енді өзіміздің қолымыздан келген, енді мына қазір құрылыс салып жатырсақ та жетіспеушілік болып жатса, енді қолдан келген көмегімізді қайтармайық деп құрылыс материалдарымен көмектесіп жатырмыз. Үйінің алдынан тағы да бір временка тұрғызуына. Жаны жомарт кәсіпкер жыл сайын көп балалы отбасылардың балаларына қаржылай көмек беріп, мектепке қажетті құрал жабдықтарын алып береді. Биыл да 20 шақты баланы жаңа оқу жылына дайындап жатыр. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, Хабар 24.